Не істейсіңдер, мен соясыңдар ма? Қоямын. Тойға. Нешеуін сойып тастадыңдар? Енді бесеу, ема, бір тойға алты қой сойды. Тағы жылқы бар е сендерде? Е, жылқы бар. Жоқ, неге қасқырсыңдар? Бәрін жеп қоясыңдар ма осыны енді? 15 акметта жей саласыңдар ма сендер? Тойға қызу дайындық. Мынау нешесі бар ғой? Еркек қой ма жуан? Дөнен бесті. Әйсек тұсақ деп бөлмей ма? Дөнен деген ол жылқы қайтылады да дейсіз ба? Қой айтылады ма? Ә? Қой айтылады. Көтеніне лодочка жасап жүрсеңдер тез жүреді. Шоқ боласың. Шатын болады. Жүрмей тұрса. Анау жақта әйелдер ойын ішек қазындар алып отыр. Жақта қойдың басын жан шығарып жатыр. Бұл жайлау. Аудан орталығы. Біздегі ауылдар сияқты. Не шығармыз? Таулар қараңыздар. Мына таулардың басынан мөлдір бұлақ ағады. Кішкене суды байтады екен өздері. Кішкентай өзенді толып тұрып жұмыстар шегереді. Өте таза. Мұздай. Деген Монголия ма? Иә. Молодец. Қазақша оқисыңдар ма, орысша оқисыңдар ма? Қазақша. Монголша оқисыңдар ма? Иә. Монголша оқимыз. Бірақ қазір мектеп қазақша ма сонда? Иә. Әй, жарайсың, жігіт. Нұрка, мен не болмайды? Қолым болмайды. Ал кеш бар. Әке, ана, мен ұстай тұрайын. Мынау менің ұлым. Мал көрмеген. Сүрлік өтсе теуіп отыр ақымақ. Әй, қасына тұршы қойдың, қасына тұр. Қасына тұр деймей? Бағжан? Е? Қой мен селфи давай. Қойшы. Бағжан, бері қара. Бағжан? Е, бағам. Бәді. Маладыс, жарайды. Астана тұр өскен бала. Қой көрмеген. Мен Монголияның баласы. Маңғышы жазылған бәрі. Қолады не шығармашылық жоқ. Осы 5-6 ойды жейміз. Арты жақта бір жылқы бар, соны сойып ертен тойда. 15 акметте жей саламыз ғой. Қасап шығыттер келді міне. Не қойда не сойып атыр.
Ал аша қой. Ал жаңағы алты қойдың біреуінің еті мына жақта тойға дайындық жасап отқан кісілерге арнап асылып отыр. Қазір осы неше сағаттап істейді мынау? 1-2 сағаттап істей ма? Ал қазір бұйыртса мынау тойға арналған жылқыны сояды. Жоқ, теңел ағатырмен жоқ істейді. Бісміллә құдайым жақсы қаладық, басқа амандық. Не берсе Алла тағала рызығы молынан бере берсін. Алла тағала басқа болмайды. Неге кеспедіңіз сіз? Сүйрем деп андағындай ауызға кеқтіңіз. Бірақ сіз Алтайдан көшіп келдіңіз. Жоқ. Біз тұлба міне. Міне, мына кісілерді айтты. Табиғат деген тілші құдағы құдамыз болған. Соны танисыз ба? Қарақас ауыл біздің ауылдың қызы біз келді. Бір қорамыз, үйіміз бір үйдеміз. Ассалаумағалейкум ағайындар. Бұл отбасында кеше келін түскен. Бір үйде болды. Ертең енді сол тойға дайындық. Алты талада мал сойылып, жылқы сойып дайындық болып отыр. Ертең енді үлкен той болады. Соған бүгін дайындық. Қайтасыз. Ретшіп болды енді қымыз сөз. Сиесін тойып деп отыр ғой. Соның ұяндарыңыз өте қалың екен деп жартысын алып тастар. Оя, әрсе яғни. Аз болып кетеді ғой деп жатыр. Жоқ, аз болмайды өзіңіз. Мен тар. Сіздер жатады біздің. Бұрынғы заманыңыз не деген екен мықты деңіз. Ең заман шақырсаңыз кіре, шақырмасаңыз кіре. Жүйтсе қатылам соған езірмей. Телефонмен кесте аламыз. Ағайымыз ағамыздар базымен бір бірдің. Неге үйтеді мен соған әрістанға? Заман қалайын. Заман өзгеріп. Заман емес, адам өзгеріп кетті. Заман орында тұрды Алланың нәрсі. Қазақстан секілеп Қазақстан. Адам баласы бұзылып өзгеріп кеткен екен мен соны айттым. Бұрын бір кезде де ше. Шалбар. Бірігі болады. Қазымайын жұтып көрдім шекірі. Бес алты шал бірігі болады бақытта да. Бірігі көзде бақытта. Шүйте түшіп өзі. Соны нәзіден түстіңіз ертеңінде құлан жатады. Ертең тәбеттікінде бар күшті. Біз құлағымызды нақылайын тыңдап отырамыз, ертеңінде тұрып көрсеп отырамыз. Ал үйге барып жай ет пыстау дегенде қап қап кеткен. Содан бізді қазғара дейді әлгі. Қазғарадар келіп бар. Онда сабағасын жеп жүреді екен ғой көбісі. Біз шалдар енді біз. Біз мына кісілер ғой. Өз үйімізден шығып отауға қадым. Әке шүйте дейім. Телефонға хабарласам деп отырмын ғой мен. Біз де шүйте бар. Ере екен, береке. Ал үйге телефонға қазір бізге айта саламыз, сол бармаймын. Бұрын елдің береке бірлігі күшті. Апарып береді ғой. Шын айтасың. Үйленгенде де ағай туыс емес. Ау жаққа бір шал кетіп қоя береді. Сүйтеді. Мен қазір қазіне кіз Чақай деген кісі етіп барған ма? Соны айтып ғой, кенейдің мен қосқа жер етіп барған тәуетті кісі. Мен білмеймін. Енді қазір ағайын туған бірге етіп ұшқаның ғой, жалтақтап ананды жүгірін мұнан жүгірін. Сонда адамның береке бірлігі бұзылып кетті. Жоқ, бұзылып кетті. Бұзылып кетті ме? Парк қылмай ма? Жоқ, бұзылып кетті. Керек қылмай, бар ғой. О, неге қол? Жастардың пиғылы бұзылып кетті. Әсі барып алған сайын сөйтем, ана е. Қай жер болды? Сәлеметсіз бе? Амансыз ба? Мұнда шығасыз ба дейді? Жоқ. Мен сандалға жеке тұрып қалдым. Ол кісі қаза алды. Жоқ. Шып шын айтасыз. Сандал жоқтан келді. Ана жылына қалаға бірақ кетеміз біз. Қайсы? Ана жаңағы кешімкілік әрі. Ана арғайы бірақ кетеді. Ана жаңағы қыстамағанда қара жолмен ұнай. Жоқ, мына жерде жолда түстім мен. Түстім мен. Бастауда түстім мен. Автобуста түсірбейді. Не бар? Жақын бол балам. Ана жақтарға бар. Болмыс. Кетпейміз енді. Қайда барамыз? Қаймақты шаруамыз бар, содан бітірейік. Еже.
Ол жайлау шетінде бұлақ, мұздай. Тастай бұлақ екен. Суын шебет келмеді екен. Бұлақ осылай қоршалған. Мына жерде мен топ-топ ағып жатыр. Суы енді бар, ол мұздай. Сол үшін келдім қазақстан. Бәй, нау не деген. Қолға дайын. Тойдың болғаннан болар қызық дегенбіз. Тойға дейінгі дайындық. Білмейм бе, ет осынан қатырты өкен? Мұнда салат деген нәрсе болмай ма? Салат болмады ғой, сен. Енді былай кетпек тұрсың. Тойдың болғаны болар қызық дегенбіз. Қай жерде? Анда бәрі бар ғой. Әрі келеді. Енді бар ма? Енді бар ма? Жоқ болды. Мұн жүре бүлгер емес ба? Ау. Мұнда.